Армысыздар, көрермендер қауымы! Сіздермен бірге Шымкент қаласы Жүсіпбек Аймауытов атындағы номер 64 мектеп гимназиясының мектеп тренері Салыбекова Бибігүл Есімханқызы. Құрметті ұстаздар, ата аналар, оқушылар, барша педагогтар қауымы, сіздерді Білім күнімен шын жүректен құттықтаймын. 1 қыркүйек, Білім күні – барша азаматтардың айтулы мерекесі. Өйткені мектеп қабырғасына барған күн мен колледж, жоғарғы оқу орындарына аттап басқан алғашқы қадамдарын еске салатын айтулы ерекше күн. Сондықтан да бүгінгі мереке сіздерге толағай табыстар мен үлкен сәттіліктердің бастауы болсын. Құрметті ұстаздар, құрметті ата аналар, құрметті оқушылар, биылғы 2020-2021 оқу жылы алғаш рет онлайн сипатта өзінің Білім күні мерекесін тойлағалы отыр. Өйткені биылғы жыл төтенше жағдайға байланысты онлайн форматта және қашықтық оқыту деңгейінде сипат алып білім беруде. Сондықтан да осындай жағдайда сіздерге үлкен сабырлық пен шыдамдылық танытып, үлкен жетістіктерге жетуді тілеймін. Алғаш биылғы бірінші сыныпқа қадам басып, аттап келе жатқан жас бүлдіршіндеріме талаптарыңыз оң, қадамдарыңызға құт тілеймін. Құрметті ата ана, құрметті оқушылар, бүгінгі таңда барша педагогтар сіздердің жүректеріңізге жылу тауып, сіздердің балаларыңызды оқуға, білім алуға ізденістерін, қызығушылықтарын арттыру мақсатында түрлі педагогикалық шеберліктерін, кәсіби деңгейлерін жетілдіріп білім алып, сіздердің жоғары деңгейдегі болашақтың бағдары болар ұстаз ретінде оқу формасын ұсынбақ. Құрметті ата аналар, құрметті оқушылар, біз сіздерге сенеміз, сіздермен біз біргеміз. Сіздердің қолдарыңыздан қиын сәттерде білім алудың еш кедергісі жоқ екендігін сіздердің әрбір жасап жатқан әрекеттеріңізден танимыз. Жақындарыңызға жанашыр болыңыздар. Білім күні құтты болсын! Сіздерге үлкен табыс, үлкен сәттілік, қадамдарыңыз оң, денсаулықтарыңыз зор болсын! Рахмет.